Ресей Украинаның шығыс шекарасы маңынан әскерін әкететін жариялады. Олар мамырдың біріне дейін бөлімшелеріне оралуға тиіс. Осы шешім үшін президент Владимир Зеленский Мәскеуге емес халықаралық серіктестеріне алғыс білдірді. Киев пен Мәскеу арасындағы тайталас бірнеше аптаға созылды. Сәуірдің 20-сында Украина сыртқы істер министрлігі Ресей Украинаның шығысына және Қырымға 140 мыңдай жауынгер мен техникасын шоғырландырды деп мәлімдеген.